Ал Қарағанды облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департамент өкілдері Молодежный кенті әкімдігінің жауапты қызметкерлеріне қатысты қылмыстық іс қозғады. Олар ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша жол салу кезінде бюджет қаржысын жымқырған болуы мүмкін деп айыпталып отыр. Кент көшелеріне өткен жылы ғана 445 миллион теңгеге 13 шақырым асфальт төселген, алайда бүгінгі күнге дейін су жаңа жол 2 мәрте қайта жөнделген. Бірақ бұл жұмыстар сметалық құжатта көрсетілмеген. Мамандар жолдың сапасына ауыр жүк көліктерін кінәлап отыр. Үлкен техникалар жүру үшін асфальт қалын қабаттардан тұру тиіс. Ал мұндағы жол жабындысы 4 сантиметр ғана дейді олар. Трещины появились на бізде жүк көліктері көп жүреді, сондықтан жол көпке барған жоқ. Жол белгілерін қойып, олардың жүруіне тыйым салатынды айтамыз, бірақ ескеріп жатқан ешкім жоқ. Полицейлермен бірлесіп жұмыс жүргізбесе, нәтиже болмайтын сияқты. Кентінің тұрғындары жергілікті жолдың сапасына тексеру туралы өтініш жасаған. Тексеруге сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет қосылды, жолдың сапасына қарсы сәйкестіктер анықталды, және де бір қатар қылмыстық іс қозғалды.